әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Роза Әлғожа, әнші. 8 айлығымда жаңағы омыраудан шығарып, ата жеме толықтай берген мен. Маған дейін енді біраз бала тұрмай, өздері аңсап жеткеннен кейін, сол туыла салып, өзі атам мен әжем бағып алған екен. Сол анам емізетін кезде тек қана келіп бейімізіп кетеді екен де, сол бесігімен қайтып қойып кетеді екен түнде де мысалы. Сондықтан көзімді ашқан кезде мама деген, өзімді мама деп айтқаным есімде жоқ. Менде ондай ұғымымда ондай сөз жоқ. Ата деп жылайтынмын жылаған кезде де, біреу ренжітсе де атам айтам деп. Сондықтан енді атана дегенде мен өз бірінші сол атам мен әжем есіме түседі. Апам марқым арқалап жүретін, арқасына салып алып. Сосын атаммен апаммен бірге көбіне кемпір шалдардың ортасында сол әңгімелерін естіп, солар есімде қалғанда мен кейін мектепке баратын кезде сол өзінің әке шешеңе бар деп сол басқа ауылға келіп сап, жаңағы келесі ауылға атам мен әжем Қарабай деген бір бөлімшеде тұрады, әке шешем Амангелді деген совхозда тұрады. Әкеген кезде маған өте қиын болды. Басқа үйден бір бөтен үйге келген сияқты, мына кісілер маған бөтен адамдар сияқты, сондай. Онысы мен бала бақшаға бармағам. Сол кезде бала бақшаға апарды мен. Сәл мектепке дайындалсын деді ма, білмеймін. Сонда ана бала бақшадағы балалар бұзық сияқты, бәрі ұйымдасып бөлек жүреді екен. Мен бір өзімді сол кезде қауқарсыз, қорғансыз сезінгенімді білем. Сол кезде жаңағы мына кісі мен негізі мамам ба деп өзім жеңеше деп айтамын ғой. Жеңешемнен бір не пана күтемін да, сон ол кісіде маған салқын ба сондай. Алдыда тастап кетіп қалды. Сонда бала бақшада бір күн маған бір сондай қиын күн болды. Ана кісіде тастап кетіп қалды, атам мен әжем жоқ. Ана жерде бір тәрбиешілер балалармен бәрі бірге сияқты да, мен ғана бөлек сияқты. Сөйтіп мектепке бардым. Мектепке барған кезде де мектептен жаңағы нені күтіп жүремін, жексенбі қашан болады екен. Жексен болғанда атам ауылына қарай кетіп қаламын. Енді қазір мен өзім кешім мысалы концерт жасасам ауыл аймақтарда, я болмаса үлкен қалаларда көбіне үлкен кісілер келеді. Мен өзімде сол жаңағы бір ақсақал көрсем қуанып кетемін, сол мысалы атамды көрген сияқты болып. Сосын олар да білмеймін, енді менің бір үлкен кісілер менің бір еркелігімді өте жақсы қабылдайды. Ол атасының қызы ғой деп. Енді сондай бір статус маған ерке болып өсуіме ең бірінші септігін тигізген атасының қызы деген менің статусым болды да. Ол статус жаңағы бүкіл ауыл бойынша біледі, ол атасының қызы, ол шалдың қызы дейді да, ешкім қарсы сөйлемейді. Ешкім жаңағы үйдегі туысқандарымыздан болсын, өзімнің баққан ағам болсын, бәрі еркелетеді, жаңағыдай қатты сөз айтпайды, мен не айтсам да дұрыс деген сияқты. Өзімнің қалауымды орындауға сол бір атасының қызы деген сөз әлі күнге шейін әсер етіп келе жатыр деп ойлаймын. Өйткені мысалы өмірдің бір қиыншылықтарын көрген кезде де мен атамның қызымын деген нәрсе тұрады да, сонда әрбір кез келген қиыншылықтан өтіп кетесің сол күшпен, сол сеніммен. Сондықтан енді үлкен кісілермен тіл табысуға әлі де болса жаңағыдай сол кісілерге ұнауға тырысатын сияқтымын. Мысалы жаңағы кешімде де апалар ақ орамалын салып, ақ батасын беріп жатады ғой. Сол кезде мен ойлаймын, жаңағы өзім өмір бойы сол ауылдағы ақсақалдардың, өзімнің ата әжемнің пікірімен санасып келе жатыр екен. Оқушы болсам да сол атам мен әжеме кетіп қала бердім ғой енді. Сонда 6-сыныпта
мен енді көріп өскенім, атам намаз оқиды, апам жаңа құманы алып жүгіріп жүреді, соны көріп өстім. Сосын 6-шы сыныпта бірге ораза ұстаймыз. Сонда қазір ойласам, атамдармен бірге тамақ ішкен қызық па, сол оқсілер ең дәмді тамақтарды жей ма, енді қазір ойласам, сол енді тары, талқан деген сияқты нәрселер ғой, сол кезде сол күшті болатын. Сонда сол кісілермен бірге отырған кезде бір береке бар сияқты, бір шуақ төгіліп тұратын сияқты ма сол кісілерден ше. Соған бола тұратын едім. Оразаның мәнісін де онша түсінбейсің бала кезде. Бірақ жаңағы, мысалы, дін жағынан болсын, дәстүр жағынан болсын, сол кісілердің айтып отырған әңгімесінен, мысалы, ертегісінен, аңыздарынан біліп, қанып болып өстік деп ойлаймын әңгімеден. Енді менің атам марқұм өте жаңағы тақуа кісі болды. Ешқандай намазын үзбейтін, біреудің жаңағыдай бір артық нәрсесін алмайтын, біреуге қатты сөйлемейтін, өте бір көркем мінезді сондай кісі болды. Сонда мен айтатын, ата, сіз жұмаққа баратын шығарсыз, мен білем деп. Сонда ой, балам, Алла біледі. Сөйтіп айтатын, маған ол кісі шынымен де жұмаққа баратын сияқты көрінетін, өйткені тіпті мысалы апама, апам қайта кішкене адуындылау, бүкіл әулетті басқаратын сондай бір еңселі кемпір болды. Сонда апамның өзіне бір еркелетіп сөйлеп отыратын, сондай бір жақсы көріп сөйлеп отыратын, келіндерін тіпті еркелетіп отыратын, қой бағып жүрген кезде мысалы пышақтау болса да келіп соны қайрап қоятын, обал ғой, мен жатыр екен тауып алдым. Бір ысырап деген нәрсе болады. Мысалы бізге нанның қиқымын тастатқызбайтын, дастарханда міндетті түрде қалған нанның қоқымын теріп отыратын. Мынау үшін біз жауап береміз, судың да сұрауы бар балам, ертең ақыретте мынаның жауабы болады деп. Сонда мысалы ол кісі қайтыс болған кезде жаңағы жеңешем айтады, ешқандай ысырап болған жоқ, бәрі жетті де тұрды деп ше. Сонда адамның өзінің мысалы пейілге тапсыруды, соның бәрін сол кісілер үйретті деп ойлаймын. Енді мен атам мен әжемнің қызы болғаным, мен мысалы келін болған кезде де әсер етті де маған. Өзімнің енемді бір жеңешем сияқты қабылдадым да, үлкен енемді жақсы көріп бірден қабылдадым. Өйткені ана кісі үлкен кісі, үлкен атамды да солай қабылдадым. Кәдімгідей ол кісілермен қалжыңдасып сөйтіп отыра беретін, ол кісілерді мысалы еркелетіп. Ал енді өзімнің ата анамды әлі күнге шейін бір түрлі сенсіреп ше, сондай ол енді қалай шығып кететінін білмеймін, бірақ сол баяғы еркелікпен айтатын сияқтымын да. Енді өзім қазір мысалы енді көп балалы ана болғаннан кейін балалардың үстін жауып жатып өзің ата анаңды ойлайсың ғой, енді бізді осылай тәрбиеледі ғой, осылай бақты ғой деп бір жылы сөйлеймін деп ойлайсың. Бірақ бетпе бет келген кезде олай сөз шықпайды. Мысалы амандасудың өзі қиын да бізде. Бір мысалы олар да келеді амандасуға, бір арада бір нәрсе ұстап қалады екі жақтан да. Олар да бүйтіп ентелеп келіп қалады да қолын алыстан созады, мен де алыстан созамын әлі күнге шейін. Оларды да тұрады, бұл атасының қызы, бұл біздің баламыз емес. Бәрімізде де сол әр уақыт сыйлау, бір үлкен кісілердің көңілін қалдырмау деген нәрсе ұстап тұратын сияқты да. Оның үстіне мысалы әлі күнге шейін әкемнің інісі, қарындастары қызғанып отырады ше. Мен мысалы ана бауырларыма көбірек кетіп қалсам, олар ар жақтан ойпырмай деп. Мен ағамның балалары да өзім бауырларым сияқты, өзім бауырларым да сондай бір 11 бала менің бауырым сияқты да, бәріне тең қарауым керек деген сияқты. Сонда ағам әлі күнге шейін қызғанып отыр. Сосын жаңағыдай біздің әулетте бір нәрсе болатын болса, енді кім шешеді? Атасының қызы шешеді. Сондай бір не беріп қойғанда бәріне ортақ бір елші сияқтысың енді. Адамның бір тіріде, тірісінде жақсылық жасаған жақсы ғой. Өздері мысалы бір жерден бір жерге көшкен кезде үй салуына көмектестік, балаларды аяқтандыруына, мысалы қыз тұрмысқа шықса жасауын жасап беруге, я болмаса келін түссе соны барып айттырып алып келуіне деген сияқты. Мен өз үйдің үлкені болғаннан кейін, жаңағы біздің әулетте бір кішкентай орным болғаннан кейін ағам балаларына да өзім бауырларыма да жүгіріп жүретін белсенді перзентпін енді. Енді мен әлі күнге шейін мысалы
әкемнің мен қызыма сенем деген бір сөзі бір жазылып тұрады да, бір менің қызыма ақылды, мен қызыма сенем. Мен тұрмысқа шыққан кезде де, мен оқуға түскен кезде де мен Алматыға жібере салды, танымайтын бір баланы қолынан ұстатып жібере салды, мысалы мына жігітке күйеуге шығам деген кезде. Өнерге бет тұрған кезде де сол бірақ ауыз сөзбен сенді де маған. Мен сол әкемнің сеніміне қарыздармын деп ойлаймын, өйткені ол бір ер бала сияқты көрді. Мысалы мен туылған кезде ой қыз туылды деп айтқан кезде мен біреудің 10 баласына 10 ұлға айырбастамаймын деп айтқан екен да. Сосын жаңағы 8 айлығымда домбыра алып қойыпты, менің қызым ән айтады, әнші болады деп. Сол өзімнің бір жүрегімді жылытып тұратын сондай. Ол кісі енді өзі қатал, біздің жақта енді қыз бен әкесіп отырып сөйлеспейді. Ол мысалы қызың айт деп сөйлеседі. Жаңағы шешен келеді, әкең айтып жатыр дейді. Бізде сондай әлі күнге шейін сондай бір әке деген кезде бір сондай өзінің бір тау тұлғасын, өзінің еңсесін тіктеп жаңағыдай бізге білдірмей жүрген үшін мен риза боламын. Өйткені ер адам шынында сондай болу керек сияқты. Ол кісінің қабағынан ақ қорқамыз біз. Бізге кішкентай кезімізден тәрбиелеп тастаған. Әкең келе жатыр дейді, біз тыныш отырамыз. Ол кісі жаңалық көргенде теледидарды ешкім бұрамайды. Мысалы бізде сондай қалыптасқан да. Ал енді өзім өмірде анамнан үйренген сияқтымын көп нәрсені. Өйткені ол кісі 6 бала тапты, мектепте мұғалім болды, мектептен жаңағыдай шаршап келдім демейтін, ылғи келіп жаңағыдай үйдің де жұмысын істеп, мысалы сиырды да сауып, тамақты да жасап, елдің тойына да барып, соны атқарысып, бірақ келіп таңда, таңға дейін мысалы жазу жазып, таңда қайтадан мектепке кетіп бара жатады. Соны көріп өскеннен кейін шығар бізде жаңағы мен бала тауып жатырмын, мен жұмыс істеп жатырмын деген әңгіме жоқ. Менің сіңілерімде де сондай. Ол біздің өзіміздің сол ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді ғой. Соны қазір күлемін ғой, сіз бір демалмайтын едіңіз ғой, бір 2-3 сағат ұйықтайтын бедіңіз, ұйықтамайтын бедіңіз. Ердің де әйелдің де қызметін атқарып, мысалы үйде әкем жоқ болса бір камаз кірпіш түсіріп отыра беретін. Соның бәрі бізге қазір өзімізге әсер еткен сияқты да. Жай ғана әйел болып қана қалмай, сол мысалы ағайынмен арасын дұрыстап отыру, балалардың тәрбиесін мойнына алу, бүкіл әулеттің жүгін көтеру деген нәрсені сол кісі өз тірлігімен үйреткен сияқты. Осы жарық дүниеде ол кісілердің бар қызығы балалары. Балалары егер жақсы жолда жүрсе, абыройлы болса, ата-ананың ең басты бақыты сол деп ойлаймын. Егер ол кісіге бәрін сатып алып беруге болады, бірақ ең бастысы өзіңнің жақсы көретініңді сосын соны сездіру, білдіру сияқты көрінеді. Сондықтан енді қазір өзімді тәрбиелеп жүрмін, енді барынша жылы сөйлеуге, жақсы сөз айтуға. Енді біздің қазақтың бір ақ арманы бар: балам өссе, жақсы жермен құда болсақ, жақсы жерден келін алсақ, қыз ұзатсақ деген. Барлық ата-аналардың сондай арманы орындала берсін. Ал балалар, сіздерге ата-аналарыңыз ұзақ ғұмыр сүрсін дейміз.